Ақтөбелік көлік жүргізушілер облыстың Ақжар кентімен байланыстыратын автожолдың сапасыздығына наразы. Ал Ақтөбе әкімі Асхат Шахаров журналистермен кездесуінде көлік қозғалысы ең көп автожол биыл жанданады деп отыр. Бұл жобаға 4,5 миллиард теңге қарастырылған. Кирпичный кентінің көпірінен Ақжарға дейінгі жол учаскесі Ақтөбедегі ең сапасы жоқ автожол. Соңғы 10 жыл ішінде ол ешқашан күрделі жөндеуден өтпеген. Көктем мезгілінде жағдай тіптен бөлек. Жолдар шұрық тесік. Қала билігі бұл туралы біледі және мәселені шешеміз деп отыр. Бұл жол 2007 жылға салынған болатын. Содан бері тек қана бір ақ рет орташа жөндеуден өткен болатын. Кирпич көпірінен бастап мына Кирпич ауылын бағдаршамға дейін жасалған болатын. Қалған жолдар тек қана ағымдағы өтетін жөндеуден өткен болатын. Қала әкімінің айтуынша, Кирпич кентінен бастап Нұр Ақтөбе шағын ауданына дейінгі Ақжар трассасын ауқымды жөндеу биыл басталады. Ауа райы жылынған бойда мердігер ұйымдар жолды жөндеуге кіріседі. Ол үлкен жоба, қомақты қаржы талап етеді, 4-6 миллиард теңге. Биыл осы жұмысты бастасақ, бірақ қосымша тағы да 3 көпір бар білесіздер. Сондықтан 2 жылға созылатын жоба. Бірақ биыл осы жолды бастайтын боламыз. Жол бөлігінің ені 7-ден 14 метрге дейін, қозғалыс жолағының ені 3,5 метрді құрайды. Жобаға сәйкес жұмыстарға 3 көпірді жөндеу енгізілген. Сондай-ақ Ақтөбенің тағы 42 көшесінде асфальт жабынын ауыстыру жоспарлануда. Кривой көлінің ауданында, қала маңындағы Қызылжар, Рауан, Жаңақоныс кенттерінде жолдар жөнделетін болады. Батыс 2 шағын ауданында Тәуелсіздік және Мұстафа Шоқай көшелерін ретке келтіріп, жолдың жүру бөлігін 4 жолаққа дейін кеңейтеді. Айдос Ашкенов, Шомар Құдайбергенов, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы Ақтөбеден.